Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alemin. Salaten ve selamun alel meb'uthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellim. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barlık maktav, joktan bar etüşe, mirimde, rahımda, alemlerden Rabbisi bolgan Allah Ta'ala bolsun. Adamzattın süyüktüsü, paygambarlardın padişası, akırgı zamanının kırpışı bolıp kalangan, Süyükte Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e sansız salavatlar olsun. Allah Ta'ala bugünkü buna bastırıp jatkan sabahımızga bereke versin, paydalı kılsın. Osı sabahlarda ıhlaslık tanıtıp, amalga asırıp, amaldarımızın kabul olun Allah Ta'ala barşamızga nasip etsin. Barşamız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetimiz. Şimdi biz ümmeti olan kişinin ömür bayanın bilu, onun ömür sürü yoldarın, özümüzdün ömürümüzden ölşu, ne deydi kalımlarımız? Ol mindetti deydi. Sonuqtan her bir Müslüman balası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanın bilu ne eken, kerek eken. Uykeni bul kisi yer betindegi Allah Ta'ala, adam ata urpaqlarından bastap jaratılgan jaratılıstın barlığının içindegi Allah'a en süyikti pende ol kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Jene yer betindegi en Allah'dan katlı korkatın kisi kim? Ол Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Дұрыс па? Пайғамбар сам айтады ғой. Менен қатты біреу қорқама дейді жердің бетінде Алладан. Яғни Алла Тағаладан ең қатты қорқатын, оның парыздарын, бұйрықтарын кемеліне жеткізіп, қабыл болатындай дәрежеде орындаған кісі кім екен? Ол Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям екен. Және бұл кісі мынау Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламда біз иман келтіреміз ғой пайғамбарды, дұрыс па? Оны иман келтіру бір бөлек те. Оны тану бір бөлек. Дұрыс па? Алла Тағалаға иман келтіру бір бөлек, оны тану екінші бөлек нәрсе. Иман келтіру деген не ол? Оның жалғыз Алла екендігіне иман келтіреміз болды. А оны тану дегенше, Алланы қалай танимыз? Есім сипаттарымен танимыз, көрдіңіздер ме? Егер де Алла Тағала бізге есім сипаттарын айтпағанда, онда біз оны танымаймыз. Тек қана иман келтіріп не істейміз? Қоя қоятын еді. Сол сияқты Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды егер де иман келтіргеннен кейін ол жайында білмейтін болсақ не істемейді екенбіз? Танымайды екенбіз. Мысалға Алла Тағала жағы сипатында бар, ар-раззақ деген сипаты бар Алланың, дұрыс па? Ризық беруші. Үлкен ғалымдарымыз айтады, табиғи ғалымдарымыз. Сендер дейді, Алла Тағаланың ар-раззақ деген есіміне иман келтіргенсіңдер дейді. Сенесіңдер, Алла ризық беру. Бірақ қолдарыңа ризық түспейінше жүректерің тынышта алмайды дейді. Көрдіңіз бе? Ар-раззақ дегенге иман келтіру бір бөлек, оны не? Татбиқта, қолданыста, қолдана алу бір бөлек нәрсе. Сол сияқты пайғамбарын кім десе, Мұхаммед деп қоя береміз ғой саллаллаһу алейхи ва саллям. Бірақ не? А ол осындай болған ба деген кезде не істеп қаламыз? А ол жағын білмедім мен деп қоямыз. Көрдіңіз бе? Неге біз өткенін танымаймыз? Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл мұсылмандар үшін не болып есептеледі деген үлкен айыптардың бірі болып есептеледі. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламды тануымыз керек екен. Бұл кісі Құран Кәрімнен кейінгі жер бетінде ең көп өмір баян оқылатын кісі екен ғой. Жер бетінде Құран Кәрімнен кейін ең көп оқылатын кімнің өмірі екен? Ешбір адамның өмірі олай оқылмайды деген ғой. Ешбір адамның өмірі жердің бетінде бұлай насихатталмайды деген. Осылай насихатталып, әрдайым оқылып, әрдайым айтылып, оның өмірінен әрдайым иқтибас кішкентай қиындыларды әкеліп, мысалдарға қойып, өрнек ғибраттарға қойып, кімнің ғана өмірі келеді деген? Әлбетте ол кемел тұлға Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның өмір баян екен. Мына араб елдерінің көбісінде жаңа айтып отырмын орекеңе де Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өмір баяны бітеме бір кітаппен, екінші кітаппен тағы бір өмір баяны бастайды да Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Көрдіңіз бе? Біз өтіп тастадық кеше Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Бір жылға жетеді ғой біз бір өтіп алсақ. Жоқ, бітеме қайтадан басталу керек та ол. Пендеміз ғой. Инсан нисян ұмытып қала береміз біз, дұрыс па? Қазір болған нәрсені ертең ұмытып қаламыз. Сондықтан не істеу? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өмір баяны әр мешіттерде тоқтамау керек насихаты. Оның өмірін айту арқылы ғана кез келген адам өмірдегі тығырықтарынан шығады екен ғой. Қашан оның өмірі тоқтайды, адамдар тек қана төмен қарай құлдилаумен ғана өмір сүреді екен. Рухани да тұрғыдан, былай дене, материалдық, моральдық тұрғыдан да. Сондықтан Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмір баянын білуіміз керек екен. Енді бұл өмір болғаннан кейін әртүрлі өмірде ситуациялар болады, жағдайлар болады. Сонда кейбір мәселелерде қалай шығу керек деген нәрсені білмей қаламыз біз. Пендешілікке салынып жататын кездер болады. Сонда сол нәрселерден шығуға тағы не керек екен? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өмір баян керек екен ғой барлық жерде. Енді қараңыздар, Суфиян
İbn Uyeyne degen ülken tabiin, tabi'a tabiin deb aytat. Ülken galim, İslam ümmetinin ülken galimlerinin biri aytat. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ömür bayanı bilu deyt. Bu kişini tanu huwa mizanul akbar deydi o. Eng ulu tarazı bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deyt boldu. Bak, bulay aytayın da patolog deb aytayın da ya. Patolog narsa misal men ömürge tarazı men keltiruge bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömür bayanı deyt. Onun ömürin bilu bu mizanul akbar deyt. Eng ulu tarazı deyt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömür ölçemi. Nege? Uytkene deyt. Fama uwafaqahu. Ол нәрсе келіскен, ол кісі келіскен нәрсе не дейді? Пайғамбар мысалсам, дұрыс деген нәрсе фахуал хақ дейді. Ол қабыл болады дейді. Яғни шығатын жолдан шығарып береді. Ол нәрсе дұрыс деген нәрсе дейді. Фама не дейді? Фама халафаху фахуа аль-батил дейді. Пайғамбар мысалсам, келіспеген, дұрыс емес деп ишара берген нәрселердің барлығы батыл, бұзық нәрсе дейді. Яғни ол нәрседе не жоқ дейді? Берекет жоқ дейді. Сондықтан хуал мизанул акбар туарадул алейхи ашия. Бүкіл нәрсенің өлшемі немен өлшенеді деген? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмірімен өлшенеді деген. Демек, өте қатты маңызды екен. Ол кісінің өмір баян білу өте қатты маңызды екен. Енді қараңыздар, оның өмірін өлшеу деген сөзде мысалға би деп айтайық, қазақша түсіндіріп берейін. Мысалға бір сәтте үйден бір-екі адам қаза болып жатқан адамдар бар да. Мысалға бір семья бір машинасымен солаймен қаза болып кетіп жатқан адамдар бар. Енді ол тағдыр ғой, ешкім ештеңе айта алмайды оған. Бірақ солай болып жатқан отбасылар бар. Сол кезде отбасынан біреу бақилық болған кезде не істейміз біз? Я Құдай, неге алдың деп айтамыз ба? Жоқ, дереу қайқа қайтамыз. Таразыға қайтамыз бағанағы өлшеушіге. Формула деп айтайын. Формула қай форм? Пайғамбар салсам формуласына қайтамыз. Қандай ол? Пайғамбар салсам үйінде адам дүниеден өткен кезде бұл кісі өзінің бала шағасының бәрін жаназасын өзі шығарған кісі ғой бұл. Балаларының бәрі тірі күнде қайтыс болған Пайғамбар салсам. Туысқандарының көбі тірі күнде қайтыс болған, тек қана Фатима анамыздан басқа. Сонда қараңыздар, сол жерде Пайғамбар салсам не деп айтады? Жаңағыдай кезеңдерде қиын қыстау дүниеден біреу өту өзің ең жақсы көретін адамың дүниеден өткен кезде не істейміз? Біз де жылап Аллаға наразы сөздер айтамыз ба? Жоқ, Пайғамбар салсам не деп айтқан? Ең басына ауыр сәт түскен кезде айтқан екен. Көздер жасқа толады деп айтқан екен. Дұрыс. Жылау бұл адамның табиғатынан деген. Жүрек қайғырады дейді. Бірақ тілден дейді, Алла разы болатын ғана сөз шығады дейді. Ғана дейді. Тек қана тілден Алла разы болатын сөз ғана шығады. Неге деген сөз шықпайды дейді ғой. Егер оны Пайғамбар салсам білмейтін болса өмірін жаңағы адам, онда ол не айтады? Тағдырға наразы, Аллаға қатысты болған ең ауыр сөздерді айтады. Неге алдың сен? Неге мені бүйте бересің? Неге мен осындаймын? Неге? Көрдіңіз ба? Неге айтып отыр ол? Өйткені ана формуланы білмейді ол. Пайғамбар салсам не істеген білмейді ол ситуацияда. Көз жасқа толады, жүрек қайғырады, бірақ тілден Алла разы болатын ғана сөз шығады дейді. Бұл Алланың тағдыры, ол не қаласа сол болады деген сөз шығады. Мына адамның іші қайғырады енді, өлім болғаннан кейін жылау не ол табиғи нәрсе екен. Міне сондықтан Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды тануымыз керек екен ғой. Өте қатты тануымыз керек екен мұсылмандар. Енді біз мешіттің жамағаты, біз кәдімгідей бес уақыт намазға келіп жүрген адамдар, егер өзіміздің Пайғамбарымызды дұрыс танымайтын болсақ, онда көшедегі адамға мүлдем қызық емес қой. Пайғамбардың өмірі не, басқа қызық емес ол нәрсе. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз мешіттерде не істеуіміз керек екен? Ол кісінің өмір баянын, өмірін тірілтуіміз керек екен. Сөніп бара жатқан нәрселерді қайтадан жағуымыз керек екен. Сондықтан құрметті бауырлар, иншалла мына Пайғамбар салсаң өмір баянын білу, тағы да айтам, өте маңызды. Енді оны білу деген сөз біліп қана қою емес, оны білгеннен кейін оны не істеу? Адамның махаббаты оянады ғой. Адамның Пайғамбарға деген махаббаты оянады кәдімгідей. Алла Пайғамбарға деген махаббат оянса ше? Онда Аллаға деген махаббат оянады ғой. Аллаға деген махаббат оянса ше? Алла оған разы болады ғой. Алла оған разы болса ше? Онда шексіз нығметтердің бірі ол не? Жәннатына кіргізеді, өзінің дидарын нәсіп етеді Алла Тағала. Көрдіңіз бе? Енді қара, тану деген нәрсеге тоқталайық. Адамды біз қалай танимыз? Адам қалай танылады өзі? Адам екі ақ жолмен танылады. Біріншісі оны көре берумен. Танисыз, оны жақсы көре бастайсыз, дұрыс па? Жақсы бір сипаттар болса. Екіншісі не екен? Ол туралы ести берумен екен ғой. Енді Пайғамбарды көріп отырық па біз күнде? Жоқ қой, ол кісі кетіп қалды ғой.
Бизде экинчи нуска калды, эмне бул? Эстей берүү экен, көрдүңүз ба? Эстей берүү, ол тууралы биле берүү, тыңдай берүү эмнеге апарат экен? Оны жакшы көрүүгө алып барат экен. Эгер оны жакшы көрөтүн болсокчу, Алла Таала Куранда айтты: "Ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиууни" деп пайгамбардын тилине айткан экен. Саллаллаху алейхи вассалам. Эгер де мен жакшы көрөм десеңдер дейт Алла Таала айтат. Онда не дейди? Алланы жакшы көрөм десеңдер, онда маган элесиңдер дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат. Алланы жакшы көрөм дейсиң ба? Маган элес дейт. Мен саган калай Алланын жакшы көрүү керек экендигин үйрөтүп берем дейт. Жолун көрсөтүп берем дейт. Имам Ибн Касир деген үлкен тафсирчи, тарыхчы галым бар. Муфассир. Сол айтат: "Энди дейт, кимде ким пайгамбарды танымай мен Кудайды жакшы көрөм деп айтатын болса дейт. Тафсирин ашып барсаңдар, ол өтүрүкчү дейт. Пайгамбарды танымастан мен Кудайды жакшы көрөм деп айтуу дейт. Ол өтүрүкчү дейт ол адам. Сонтан пайгамбар салсам дуа кылган кезде айтатын эт. Имам Термизи дегенге кабарда айтат: "Аллахумма инни асалука хуббака" дейт. "Я Аллах, мен сенин махабатыңды сураймын" дейт. "Ва хубба ман юхиббук" — сени жакшы көрөтүн кишилердин махабатын сурайм дейт. "Ва хубба амалин юқарибуни иля хуббик" — жана сенин махабатыңа алып баратын изги кишилердин амалдарынын махабатын сурайм дейт. Көрүнүп ба, Алланын махабатына алып баратын бирден бир эң үлкен дара жол ол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям экен. Энди жаңагы бизде эки нусканын бирөөн кетти ол, көрө алмайбыз. Көргөн сахабалардын әсерлерін білесіздер қандай болғанын, дұрыс па? Айша анамыздың хабарларында келді: "Нұр ғой ол" дейді, "Нұр ғой ол" дейді пайғамбар салсын. "Құран ғой ол" дейді. "Не оқып отырсың Құранда адам мұсылмандардың сипаттары?" "Ол сол ғой" дейді, көрдіңіз бе? Енді ондай адамды қалай жақсы көрмейсіз? Мысалға кеше марқұм Бауыржан ұстаз дүниеден өтті, дұрыс па? Қаншама мұсылмандардың жүректерінен орын алған кісі да. Несімен? Несімен? Дөрекі біреу болса сондай орын ала ма, махаббат ала ма? Жоқ, жұмсақтығымен. Көрдіңіз ба? Қанша адаммен сөйлессең, "Ай, жарықтық марқұм деген бөлек еді ғой" дейді бәрі. Несімен бөлек ол? Мінезімен бөлек қой, көрдіңіз ба? Міне, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға ілесу, оның мінезіне, көркем мінезге ие болу, ол неге алып барады екен? Алланың махаббатын алып барады екен ғой. А Алланың ертең ол көркем мінезден ауыр нәрсе жоқ дейді таразда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады. Бұның барлығы тірі мысалдар ғой, айналамызда болып жатқан тірі мысалдар. Енді бұл пайғамбар, сондай пайғамбар жаңа да айтып жатырмын, табиғиндар, табиғат табиғиндар айтады ғой. Біздің әкелеріміз дейді, Құран Кәрімді қалай жаттаймыз дейді. "Құл хуаллаху ахад" деп жаттап жатырмыз ба? Дәл солай мағази расулиллан жаттататын еді дейді. Пайғамбар салсам, әрбір ғазаваттар бар ғой, соғыстары, жорықтары, жорықтарда болған сол Құран жаттағандай бізге жаттататын еді дейді. Ана қараңыздар. Ал енді қазір оқу туралы айтып берші десең, Меккеде болған ба, Мәдин? Сол Меккеде болған ау деймін деп қояды. Қашан болған дейсің? Білмеймін, бірақ Меккеде болған деп өзім ойлаймын деп. Білмейді пайғамбардың қай жерде соғысып, қай жерде не қылып жүрген. Көрдіңіз ба? Бұл енді мен біреуді айыптайын деп жатқан жоқпын, бірақ халіміз соған түсіп бара жатыр да. Мен бұны біледі екенмін біреу деп айтайын, не қылып жатқан жоқпын. Бірақ біреу былай жеткізеді, біреу былай жеткізеді, біреуге былай ұнайды деген сияқты ғой. Осыдан бәлкім біреулер не қылып кете ма деп жатқанымыз ғой жаңағы. Әсер алып бір жақсылап пайғамбардың өмірбаянын оқиықшы. Осы жасқа дейін бір оқымаппын ғой пайғамбардың өмірбаяны туралы кітапты деп. Кішкентай бір әсер беріп тірілтеміз ба деген әңгімелер ғой енді. Ренжіп қалып жүрмеңіздер, мынау не келе сала ұрысып жатыр деп. Иә, бұл өткен сондай пайғамбар жаңа айтып жатырмын, қалай Құранды жаттасақ солай жаттайтын едік дейді. Бұның дәрежесін пайғамбар салласам дәр Алла көтеріп тастаған. Алла тағала біз өзіміз күнде оқып жүрген сүреде айтады: "Уа рафа'на ләка зикрак" дейді. Біз сенің дәрежеңді көтеріп, мерейіңді үстем қылып қоймадық па дейді ей Мұхаммед дейді. Алла тағала дәрежесін көтеріп, мерейін үстем қылып қойған ең ұлы пайғамбарлардың ішіндегі ең падишасы кім екен? Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям екен. Әшейін біреу емес екен ғой, көрдіңіздер ма? Бұл пайғамбар Алла тағала біз жаңағы иман келтірген кезде мұсылмандар не деп айтамыз? "Ла иляха илляллах, Ибрахим расулулла" деп айтамыз ба? "Мұхаммадун расулулла" деп айтамыз. Алланың аты қашан айтылады, пайғамбардың аты дереу соның қасына келе қояды. Намазда ең ұлы ғибадат әттахият дұғасы бар, иә? Әттахиятты айтып жатқан кезде "Ашхаду ан ла иляха илляллах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расул". Қараң, бұл намаз ең ұлы ғибадат. Неге? Өйткені бүкіл ғибадат жерде парыз етілген. Жалғыз ғана ғибадат көкте парыз етілген Алланың құзырында. Сол ең ұлы ғибадаттың ішіне кімнің атын қосып қойған?
Peygamberinin atını kosup koygan ko Allah Taala. Gördünüz mü? Peygamber. Demek ol ne? Başka peygamberler yok da so peygamberinin atını sallallahu aleyhi ve sellem'de kosup koygan eken de. Şimdi ona İbrahim aleyhisselam'a da aytılatın neler var? Salavatlar var. Şimdi azan aytılgan kezde, jaña azan çakırdı bawırımız. Azan çakırılgan kezde tağı kimning atı aytıladı? Tağı peygamber salasın. Azan ne deydi? Kibir qalımlarımız әлемде bir yerde azan toqtabatsa, ikinci yerdin azanı basталып атады дейді. 24 saat var ғой. Әлемде azan toqtamaydı дейді. Sonda 24 saat boyu kimning atı aytılıp тұрады? Allah'ın birge. Sallallahu aleyhi ve sellem atı aytılıp тұрады. Қараңыздар, сондай ұлы пайғамбар. Және мынау азан айтып болғаннан кейін дұға бар ғой. Әти Мухаммаданил уасила вал фазила дейді. Мухаммедке нені бер деп атыр? Дұғамызда не деп айтып отырдық? Мухаммедке уасилаңды бер деп атыр. Пайғамбар саласам айтады. Алладан мен үшін дейді. Уасиланы сұраңдаршы дейді. Уасила деген жәннаттағы ең ұлы дәреже бір ақ адамға беріледі екен да. Соны маған сұраңдаршы, бәлкім Алла соны маған беретін шығар дейді. Ана қараңыз. Сондықтан біз азанның дұғасында Әти Мухаммаданил уасилата вал фазила деп айтамыз. Мухаммедке уасилаңды бер және фазилаңды, фазила деген кеңшілігіңді бер дейді. İnşallah ana Peygamber salsam kirginden bastap qazirgi ümmetke deyin neşe qasır ötti? 14 qasır ötti. 14 qasır boyu azan toqtagan joq al jerdin betinde. Bükül musulmanning duasında ne bar? Ati Muhammadanil vasilata wal fadila bar go. Endi sol vasilani kimge beret dep oylaymiz biz? Allah Taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga beret dep oylaymiz onu inşallah. Allah Taala Peygamberimiz salsamga sol narseni nasip etsin. Endi мынау жаңа айтып жатырмын ғой, ғалымдардың барлығы бізге жаттататын еді деп айтады әкелеріміз. Сираны жаттататын еді дейді. Мағази деген сира ғой, пайғамбарсам өмір баяны. Сол сияқты ислам ғұламаларының қай-қайсында өмір баяны оқып отсаңыз, бір кітап немесе бір көтайып жазып кеткен ғой пайғамбарсам өмір баяны туралы ше. Неге? Пайғамбар саласамның шапағатынан үміт етіп жазады екен ғой. Алла қабыл етіп көтерілген сира кітаптар көтерілді да. Бірақ көтерілмей шаңның астында жатқан миллиондаған, мың деп айтпаймын, миллиондаған сира кітаптар жатыр ғой, миллиондаған. Оқуға барған кезде, ана докторлар сабақтың үстінде кітаптарды айтып атқан кезде, сира туралы кітаптарды айтып атқан кезде, шалқаңнан құлайсың, өмірде естімеген кітаптарды айтады. Шаң басып жатыр кітапханаларда. Соны ашып қарасаңыз, бешара жаңағы ғалым кісі, сол жаңа пайғамбардың шапағатынан үміт етіп, бұл кітабымды бастаймын деп бастайды ғой қарасаң. Бүкіл ғалымның исламдағы 90% ғалым деп айтайын, бүкіл десем өтірік шығып кетемін. 90% ғалым не істеген? Пайғамбар салсам өмір баян туралы кішкентай кітап немесе үлкен том-том кітаптар қалдырып кеткен. Солардың бірі мынау қазіргі енді атын айтпай қойықшы, Дамаск университеті деп айтайын, мемлекеттің аты қиын болып тұр ғой, айтуы мүмкін. Дамаск университетін білеміз, иә? Шам жеріндегі Дамаск университетінің үлкен ғалымдар, имам Бути рахимахулла сабақ берген ол жерде. Сол жерде тарих факультеті бар. Әдеп несінде? Кулиясында. Сол тарих факультетіне Ахмад Шауқи Абу Халил деген үлкен ғалым кісі өткен, сол имам Бутилер мен рахимахулла бірге қызметтес болған кісілер. Сол кісінің Атлас Сира Набавия деген кітабы бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның кескінделген, яғни атлас кітап бар ғой бізде, атлас географияда. Дәл сондай пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның кескінделген өмір баянының несі? Түсіндірмесі деген кітап бар. Сол кітаптың басындағы кіріспесінде имам жаңағы үлкен ғалым доктор Ахмад Абу Халил, Шауқи Абу Халил сол айтады ғой, ғалымдар келтірген мынадай мұқарана бар дейді, теңеу бар дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям менен басқа пайғамбарлардың арасын келтірген теңеу бар дейді. Қандай теңеу дейді? Түсіндірейік. Сол теңеулердің ішінде маған ұнағаны не дейді? Бұл Мұса пайғамбармен келтірілген теңеу дейді. Құран кәрімде ең ата көп аталған кісі кім? Мұса пайғамбарлардың ішінде Құран кәрімде ең аты көп аталған кісі, оқиғасы ең көп кісі ол Мұса алейхиссалам. Мұса ибн Имран. Имранның ұлы Мұса. Сол ең көп оқиғасы келген адам менен ең соңғы пайғамбардың арасындағы теңеуді келтіреді ғой. Соның біріншісінде жаңағы доктор мына нәрсені айтады. Құранмен келтіріп отыр. Мысалы Құранмен қараңыздар. Біріншісі, Мұса пайғамбар дейді,
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de 84. ayetinde Toha Suresi'ni bayan etkendi. Bulay de baytı dedik. Aciltu ileyke Rabbi litardo de baytı. Ya Rabbim, min seni razı yeti uşun asıgıp kelejatırım dedik. Tuğba uypatına. Min seni Rabbim razı yeti uşun ketip barajatım dedik Musa Peygamber. Allah Teala ne dedi? Peygamber salasam haqqısında. Janağına şamını da okudu. Vela saufa yu'tike Rabbuka fatardo dedi o. Ey Muhammed, Rabbin sağan son da üyüp tögüp nığmetin beretti. Sen jahın arada razı bulasın dedi. Kim gaydı batır? Peygamber gaydı batır. Sen razı bulasın dedi. A Musa Peygamber şey. Men sen razı etuge kele jatırım dedi. Ey Allah Ta'ala dedi. Ekeun görünüzdür mü? Arasında ayırmaşlıktı. Tağı bir ayette keled. Duha Suresi'nin, jağı, Kasas Suresi'nin ayetinde. Qala inni zalamtu nefsi. Qala Rabbi inni zalamtu nefsi. Fagfirli deyit Musa Peygamber aytat. Kasas Suresinde. Musa Peygamber aytı deyit. Musa Peygamber'dan bir jağı nege tüsüp kalatın kezi bar. Katelik ketse sol kezde Rabbim meni keşirş deyip aytı deyit. Musa Peygamber Allah Ta'ala'dan özünün keşiruun talap etip atır. Duğa bul talap. Dırspa sorau. Fagfir lehu deyit Allah Ta'ala. Allah onu keşirdi deyit Musa'nı. İnnehu huvel gafurur. Allah hakikatında keşirüşü rahımdı deyip keşirim sürağan pendelerin keşirdiğini rahımdı Allah Ta'ala. Deydi Kasas Suresinin ayetinde. Aa Peygamber Salasam'ın hakkısında Allah Ta'ala. Ne deyip aytadı? Fatih Suresinin birinci ayetinde. Biz bilemiz Fatih Suresi. Peygamber Salasam aytadı. En süyükti süre mağan deydi. Ol Fatih Suresi deydi. Kur'an Kerim'deki en mağan süyükti süre ol ne deydi? Fatih Suresi deydi Peygamber Salasam. Sol sürenin en birinci, ikinci ayetinde aytadı. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fatahna leke fethan mubina deydi. Ey Muhammed, biz sağan anık, aşık, aykın bir jeñisti nasip etip jatırmız deydi. Qaşan bol bol tutku, abla ayak qaşan tüstü? Mekke aşıkkın aşılgan günü tüstü oy. Mekke fatıkkın, Mekke aşılgan günü osı ayat tüstü. Ey Muhammed, biz sağan deydi. Aşık, aykın, anık, jeñisti nasip etip jatırmız. Ne işin? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَبِ وَمَا تَاخِرَ Allah Ta'ala senin deyip, ötken jäne keleşik günahlarınды keşiru üşin deydi o. Ja, Musa Peygamber meni keşirş dep atır ma? Ya Allah men zulmdyk istep koybadym, keş. Allah Ta'ala Peygamberga ne dep atır sallallahu aleyhi ve sellem'ga? Biz seni keşiremiz deydi. Ötkeniñdi de keleşegiñdi de deydi. Ne üşin? Osı aşık aykın Fatih üşin Mekkeni aşkandığımız üşin deydi. Sorap atırma Allah Ta'ala men keşirş dep. Soramayak biz seni keşiremiz deyip atır ey Muhammed deyip. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gördünüzdür mü? Kanday olu derecede peygamber ekendigin. Jäne peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men Musa aleyhisselam arasında hakkısında jaña doktor Mirza keltirgen bul Taha suresinin 25-ci ayet. Bunu bilemiz. Ustazların köbü duğasında aytadı. Kur'an-ı Kerim'de kelgen eñ keremet duğalardan. Qala Rabbi şrah li sadri dep aytır. Musa peygamber Firavunga bara jatkan kezde anday bir neni sezdi. Fir mısı basadı ғой көрдіңіз ба? Ана Фирғаун мен құдаймын деп тұрған адам ғой. Оның сарайына кірген кезде адамның мысы басады жаңағы. Сарайдың мысы басады. Айналасының барлығы кілең тәкаппарлар. Ешкімді мойындамайтын. Сол мысы басатынын біліп, ішіндегі кішкентай на дықтыды кішкентай жаңағы өзінің қобалжығанын сезген кезде Мұса пайғамбар не деп айтты? Рабби шрахли садри деп. Раббым менің көкірегімді кеңетші деп дұға қылды. Алла Тағала Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ne deyip aytı? Alam neşrah leke sadrak? Ya hani? Ey Muhammed biz senin kökreğinde keng etip aşıp koymadık ba deyip anağarınızda. Sıra batır mı Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Men kökreğimde aşı keng etçi deyip sıra batır mı? Musa Peygamber sıyaktı. Yok. Ey Muhammed biz senin kökreğinde keng etip özümüz aşıp koymadık ba deyip seni suramasan da. Ha Musa Peygamber anıqta sıra batır. Jäne aytty ayattyñ jalgasında. Oyassirli amri dep Musa Peygamber. Ya men ülken närsege baratırma Allah Tağala. Yassirli meniñ isimdi jeñildetçi deydi. Sorap atır ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Tağala A'la suresinde aytat. Wa nu yassiruka lil yusra deydi. Ey Muhammed biz senin joliñdı jeñildetip özimiz maqsatıñğa jetuñ üşin muratıñğa jetu. Maqsat muratı ne on? Bir dünya bir deñe jinawma? Allah'ın amanatı goy maqsat jañağı murat jetkizetin adamdar. Soğan jetu biz senin жолыңның барлығын жеңіл қылып қоямыз дейді. Біз
biz özümüz jeñildetip koyamız deydi. Ha Musa paygamber menin isimdi jeñildetçi deyatır. Qanday mertebe subhanallah. Paygamber salısımğa berilgen qanday mertebe. Jäne Maryam suresinin 52-nji ayatında Allah Taala aytat. A'udhu billahi minash shaytanir racim. Wa nadaynahu min janibit turil ayman wa qarrabnahu najiyya. Biz Musa paygamberdi Tuva, mana qasiyetlika Tuva oypati bar-ku, Tur tawı dep aytayın. Egipetke Şarmaşeyk'ka qıdırgandar bolsa, bilet so Şarmaşeyk degen jerdin qasında Tuva oypati bar qasiyetti. Musa paygamberga paygamberlik Allah men tikeli söylesken jer. Allah Taala aytıp atır Kur'an Kerimde. Biz oğan deyt Musa paygamber. Tuva tawı, mana Tur tawının oñ jağınan ıñgattık, dıbıstadık deyt. Neşte üçin? Onu men jeke özimiz söylesu üçin jaqındattık özimizge deyt. Onu bizge jaqındatıp özimen jeke söylesu üçin deyt. Musa men qayaqta söylesip atır Allah Taala? Egipet qo endi qazirge Egipet Tuva oypatında söylesip atır ya. Ol jer ma, qay jer ol, teñiz ba? Jer. Allah Taala paygamber salısına men söylesu üçin qayaqqa çağırıp aldı? Kökke çağırıp aldı, subhanallah. İsra Mi'raj oqiqasında. Allah Taala paygamber salısı başqa paygamberlarmen jelde söylesken bolsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men İsra Mi'raj oqiqasında kökte özinin huzurunda söylesti qo çağırdı. Mine mertebesin qaray berin paygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonday paygamberdin biz ümmet ekimiz. Kançama paygamberler onun kavimleri ansap ötken qoy Muhammed'tin ümmetinden bolmaymız beken dep. Ha bizge Allah Taala onu suramayaq berip qoygan qo. Ne sendirge Muhammed'tin ümmeti bolup vaqtin berdin dep. Allah'a mında bir şükürler bolsun. Endi Musa paygamber aleyhisselam jañağı qalmın kitabından çıqqan joqmun hali sonu aytıp atırım men. 6-nji teñeuwde aytıp atırım. Musa paygamber qayaqqa jiberildi paygamber bolup? Bani İsrail'ge jiberdi İsrail urpaqtarına. İsrail'din kim? Ha? İsrail, jo İsrail'din kim degenin qoy adam. İshak paygamber. İshak emes, Yaqub degenin qoy. Yaqub. Yaqub'tun atı İsrail. Endi qabiz İsrail dep aytamız qo onu. İsir degen söz ne? İsir degen, əsir degen sözdi, qul degen sözden çıxadı. İl degen çe? Allah degen. İsrail degen nemek ne ekin? Allah'ın kulu degen. Sol kimning atı eken? İshaqtın ulu Yaqub paygambardın atı eken. Sol Yaqub paygambardan tarağan urpaqtarga gana paygambar bolup kelgen Musa paygambar. Yaqub paygambardın urpaqtarından tarağan qaumga gana. Şam jerinde Mısırda ömür sürgen kavumga gana paygambar bolup kelgen. Onu Allah Taala Kur'an Kerimde aytat. Ve cealnahu hudan li bani İsrail deyt. Biz bani İsrail kavmına tuğra yolda nuskauğa jibergenbiz deyt Musa paygambardı. Al endi paygambar sallallahu aleyhi ve sellemdi ne deydi Allah Taala? Ve ma arsalnaka illa kafatan linnas deyt. Biz ey Muhammed seni bükül adam zatqa jibergenbiz deyt. Bir kavmga jibergen joqpuz biz sen deyt. Seni bükül kıyametke deyinge keletin adamzatka paygambar kılı jibergen biz deydi. Onun kosunca kelesi tağı bir alem bar jındarga da jibergen. Sahaba degen mesele de bizde jağı talas tartısta kalındır aytadı o. Sahaba degen kim degen kizde? Paygambar salısamın altında iman keltirgen jani onmen bir sät bolgan deyik. Jani imanmen ömirden ötken adamdı sahaba deyip aytamız. Endi paygambar salısamın ertek ömir bayanında kelemiz jındar kelip İslamdı kabul deyik. Ne boldu sonda deyit jındar? Sahaba boldu ma? Sahaba boldu deyip aytat kalındır aytat. Sonda ol alemge de ne bolgan eken ol? Ol alemge de paygamber bolgan. Musa paygamber şey. Tek Bani İsrail kavmına gana. Yani oğan deyingi paygamberlerden barlığı bir kavmga gana paygamber bolup jiberilgen eken. A paygamber salısam abzaldığı artıkçılığı bükül adamzatka jınga paygamber bolup jiberilgen eken. Sallallahu aleyhi ve sellem. Енді Муса пайғамбардың мұғжизалары бар ғой, мұғжиза білесіздер, мұғжиза бұл физикалық құбылыстарға қарама қайшы келетін нәрселер, яғни адамның ақылы кейде жетпей. Біз күн өткен сайын жаңа материалистер сияқты болып барадық қой, көрген нәрсемізге ғана сенеміз, көрмеген карамат не дегенге сенбейміз да, сондайға алып баратыр бізді. Мына осылай айналамыздың барлығы қоғам. Мұғжиза деген нәрсе бар. Пайғамбар салсам, бүйтіп саусағымен не істейді? Айды İki bölüp tastaydı. İqtarabat is-sa'atu ve enşakku'l-qamar dedi Allah Taala. Ama Ay suresinde, Kamar suresinde.
Kıyamet çağında da ay ikiye bölündü deyip aytadı. Şimdi buna Musa Peygamber'de aytayık. Musa Peygamber aleyhisselam bu jağı Kızıl Deniz'in jağasına keledi o Firavun'dan kaşık bile jatkan kezde ya bilemiz barlam. Künasında da körsetedi onu. Şa asa tayağımen teñizde urgan kezden istedi. Teñiz bölünüp aşılat bula ikiye. Fizikal kobulsuğa karşı mı? Karşı. Jaqsı. Qaumının barlığı ötti. Firavun gelip Haman barlığı askermen birge kirip et ne boldı? Жабылып қалды. Ә, деп өліп атыр. Жа, Фирғау өліп атырып, Мұсаның Раббысына иман келтірдім деп отыр. Бірақ не? Соңғы демдегі иман пайда бермейді. Кеш болып қалды. Сонымен Мұса пайғамбар жаңағы өткен жер теңіз. Қазір Қызыл теңізге барсақ әлі ашылып тұр ма? Жабылып қалды ғой сол кезде жабылып. Мұса пайғамбар заманда тастап анау таяқты қолындағы нені таста дейді ғой таяқты, аса таяғыңды Алла Тағала. Ол жыланға айналады. Сол жылан бар ма әлі? Жоқ, мені көрдіңіздер ма? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға дейінгі пайғамбарлардың барлығының мұғжизасы өздерінің заманында ғана болған болды. Тоқтап қалған одан кейін. Ал пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның мұғжизасы ше? Қияметке дейін тұрады екен ғой. Ал сіздерге сұрақ. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның ең ұлы мұғжизасы не? Құран, машалла. Пайғамбар саласының ең ұлы мұғжизасы Құран. Құран бар ма қолымызда? Бар. Әлі көтерілген жоқ, бар қолымызда. Оны жаттаған адамдар бар арамызда отырған. Дұрыс па? Тірі Құрандар. Демек, пайғамбар саласының мұғжизасы қаққа дейін тұрады екен? Қиямет күніне дейін тұрады екен ғой, анаң қараңыздар. Бұл пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға берілген керемет Алла Тағаланың абзалдықтары. Тилка русулу фаддална бағдуһум аля бағд дейді Алла Тағала. Сондай елшілер дейді. Біз олардың бірін кейбіреуінен, екіншісін тағы біреуінен абзал артық қылып қойғанбыз дейді. Алла Тағала өзі абзал қылып қойған. Сондықтан бұда ешқандай не жоқ дейді. Бұлай теңестіруде ешқандай қате айып жоқ дейді ғалымдарымыз дейді. Міне сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның енді өмір баяны ғой. Енді мен бұның абзалдығын айтып жатырмын. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның қазір бізге дейінгі келген кітаптарда пайғамбар саның сипаттарын айтам иншалла. Енді бұл сира сабақтарынан алатын пайданы біліп алайық біз. Қандай пайдалар аламыз? Ғалымдар көрсеткен ең негізгі бір 5-6 пайда бар. Соны айтайын. Біріншісі бұл. Ең біріншісі пайғамбар саның өмір баянын білуде, о кісі тануда, о кісіні жаңағы әрдайым осылай қайталап айтып жүруде не бар екен? Пайда бар кім үшін? Біз үшін екен ғой. Бірінші пайдасы не екен? Бірінші пайдасы бүкіл адамзат дүниеден өтеді. Адамзат дүниеден өткен кезде баратын кіретін жер қай жер? Қабір. Бір барзақ әлемі деп айтайық, қорқытпай қояйық, барзақ әлемі. Барзақ әлеміне кірген кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям адам көмілгеннен кейін, жерленгеннен кейін кетіп бара жатқан адамдардың дыбысын естиді дейді. Сол кезде оған екі періште келеді дейді. Дауыстары көрікіреген ауыр күндегі найзағайдың дауыстары сияқты дауыспен келеді дейді. Ол Мүнкар менен Накир деген екі періште дейді. Солар келген кезде бірінші қоятын сұрағы не? Мен Роббука деп айтады екен ғой. Раббың кім деп айтады екен. Сонда Раббысын таныған адам болатын болса, оған иман келтірген адам болатын болса, Раббым Алла деп айтады дейді пайғамбар сам айтады. Білмесе ше? Ха, ха деп айтады дейді жаңа адам. Хадисте келтіреді. Ха, ха деген әріптермен. Мен білетін сияқты едім деп айтады екен да. Бірақ есіме түспей жатыр дейді. Екіншісі не деп айтады? Ма тақулу фи хазар ражулу лзи фи хазар ражули лзи буиса фикум дейді. Сендерге аңғара пайғамбарың кім деп айтқан жоқ. Сендерге жіберілген ер кісі туралы не білесің деп айтады екен. Бізге жіберілген ер кісі кім? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Яғни пайғамбарың жайында не білесің? Екінші бір риуаятта кейін ва ман набиюка деп айтады дейді. Пайғамбарың кім деп айтады екен? Енді о кісіні танитын болсаңыз, иман келтірген болсаңыз айтасыз. Танымайтын адам туралы не айтасыз? Дұрыс па? Демек сираны оқудағы бірінші мақсат не екен бұл? Қабірдегі ертең ешкім дүниеде қалып қоймайды. Барлығы кетеді. Барлығы кетеді. Алла Тағала аятта айтады ғой: "Күллу ман алейха фан" дейді. Ол жердегі мына жер бетінің барлығы фән дейді. Фәни уақытша дейді. Тек Раббыңның ұлы дидары өзі ғана қалады дейді. Қалғанның барлығы кетеді дейді.
Со барлыгы кеткен кезде каякка барады? Барзак алемине түшпейтин эч бир жан болмайды. Бүкүл эң соңгу адам өлсө де, ал барзак алеминен кийин барып чыгат. Бирок караңыздар, Алла Тагаланын бул үмметке берилген, берген үлкен нигметтеринин бири экен. Бул бизди эң соңгу үммет кылып таңдап экен го. Неге десек, жа кудсый хадистерде келгендей Алла Тагала айта деген го. Сендер кабрлериңде көп жатпасын деп эң соңгу үммет эттим деп айтат экен. Энди ал кабр не тозак шуңкурларынан бир шуңкур, не жаннат бакчаларынан бир бакча дейт пайгамбар салсам айтат. Жаксы болса кабрың узак жаткан жаксы да. Кыйын болсо болмаса кыйын онда бул. Жане не дейт сенин үмметиңдин өмүрүн кыска кылып койдун дейт пайгамбар Алла Таала айтат. Күнөнү көп жасамасын деп дейди го субханалла. Башка пайгамбарлардын үмметтери бар го, 300'den 200'den кайткан го жаштар. Биздики 100'ге жетсе, ой, телевизордон көрсөтөт го 100'ге жеткен. Өткөнү сирек өтө. Биздин үмметтин жасы 60 менен 70'тин арасында дейт. Сендердин өмүрлериңди кыска кылдым. Не үчүн? Күнөнү көп жасамасын. Сендерди эң соңгу үммет кылдым дейт Алла Таала. Не үчүн? Башка үмметтер Мухаммеддин үмметинин айыбын көрмөш үчүн дейт. Караңыздар, ка түшүндүрүп берейин. Лут деген кезде не түшөт бизге? А? Гомосексуалисттер түшөт эсимизге. Яны эркек менен эркектин жыныстык катнашта болуу Лут деген кезде такыт мыйга сол кирет, башка эчтен келмесе де. Я? Шайп пайгамбар деген кезде ким келеди? Алейхиссалам. Орлукчулар келет, каракчылар. Тараздан жейтиндер, оратындар. Жолдагы КАМАЗдарды кергендер токтотатындар. Шайп деген кезде сол кирет, такыт алат ойго. Көрдүңүз бе? Биз пайгамбарлар бар го, бизге дейинги пайгамбарлардын айыптарын билебиз го биз. Жа Муса пайгамбардын каумун билебиз не истеген. Китте элинен чыгып кетсе болду, Аллага ширк кылып кете беретин болгон. Муса пайгамбар кичкентай элинен чыгып кет. Келдим дегенше мушрик болуп ататын болгон көбүсү. Көрдүңүздөр бе? Сондай пайгамбарлардын каумдарынын биз айыптарын билебиз. А бизден кийин пайгамбар келе ме? Жок го. Бизден кийин. Демек Биздин айыбымызды эч ким тагаладан башка. Субханалла. Эй Мухаммед, мен сенин үмметиңди эң соңгу үммет эттим. Айыбын өзге үмметтер көрмөш үчүн дейт. Негизи ана пайгамбарлардын истеген айыптарынын баарлыгы бизде бар. Бүкүлү бар, бизде бар. Бизде ойнастык да бар, эркек менен эркекти үйлөнүп аткан бар, ит менен үйлөнүп аткандар бар, дурусмы? Неше түрлүсү бар го, алардын истемегенден да артык истеп атырбыз биз. Орлукчулар жетет бизде. Бандиттер да жетет. Бәрі бар бізде. Жолға түсетін, жол кесіп, бау кесіп, ор, бәрі бар, дұрыс па? Жаңа пайғамбар ататылған пайғамбарлардың қауымдағы істеген күнәлердің барлығы бар. Бірақ не? Бірақ оны бізден кейінгі келетіндер білмейді екен. Өткен бізден кейін келетін пайғамбар жоқ. Субханалла. Алла Тағала бір пайғамбардың үмметіне берген несі абзалы. Міне сол қабірге түскен кезімізде барлығымыз сұралатын үш сұрақтың екіншісі Сендерге жіберілген еркісі кім деп айтады деген ғой. Соны иншалла білсек айтамыз, білмесек несін айтамыз деген екен. Үшіншісі, уа ма динук, дінің не деп айтады деген? Бұл дініміз ислам деп айтады екенбіз. Білмесек жаңағы ха ха деген қорқынышты адамның дауысын келтіреді. Хадисте пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам, бұл сахих хадистерде келген нәрселер. Енді бұл пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам өмір баян біреудегі бірінші пайдамыз екен. Екінші пайда бұл осы дүниеде керек пайда екен. Қандай ол иқтида деп айтады. Яғни пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламға көркем түрде ілесу. Я? Жаңа айттым. Ол кісіні тану арқылы оның біз амалдарын іске асырамыз. Қалай ілесеміз? Қараңыздар енді. Бұл пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның өмір баянынан пайда алу, оған ілесу мына топтағы адамдарға қана дейді Алла Тағала айтады. Алла Тағала Құран Кәрімде ауз биллаһи мин шайтанир раджим لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه دي акыйкатында алланын елчисинде сендер үчүн дейт яны биз үчүн эй адамдар сендер үчүн алланын елчисинде өтө көркөм үнегелер бар дейт алла таала өтө көркөм үнегелер кимде бар алланын елчисинде бар дейт энди караңыздар алланын елчисинен
Onun ömürün okuğan adamının barlığı körkem türde önüge alam ekin? Jok. Sizden de, menen de köp okuytın, paygambardın ömür bayanı köp okuytın şıgıstanuşlar var. Müstaşrik deyip ayta darıptın de. Bular paygambardın ömür bayanı bizden kattı okup, bizden kattı zertip sağın tübüne deyin. Ne işin? Ana işine bir dene tavu balık için o. Katın kumar, kız kumar, bir dene kumar, özün joldas balalarını öz öltürgen, osunday әңгімелермен adamlarda paygambardan kaşıru. Endi ol paygambardın ömürünü oku arkayı paydalı batır ma paygambardın ömür bayanı? Jok, gördünüz mü? Kim paydalat deydi Allah Tağala? Allah Tağala bizge aytıp koygan paygambardın ömürünü okudan oğan ilesuden paydalatın adamlar deydi. En birisini. Limen kana yarjullaha deydi. Kim de kim Allah'dan ümitin üzbeytin bolsa deydi. Allah'dan ümitin üzbeytin bolsa degen söz. Yani Allah men kezdesetindigin biletin bolsa deydi. Erten Allah'ın alına baram go. Demek mağan öneği retinde kim jetkilikti? Paygambar jetkilikti koy dep aytadı. Екінші, «Вал яумал ахир». Ахирет күні Алла Тағаланың алдында жалғыз өзі есеп қисапта қалатын білген кісі дейді. Екінші пайдалатын кісі. Үшіншісі, «Ва зәкар Аллаха кәсір». Алланы көп еске алатын кісі. Үшақ кісі пайдала деген ғой пайғамбардың өмірінен ілесуге. Жаға, иқтида үлк көркем түрде өнеге алудан. Үшақ адам, біріншісі, Алламен үмітін үзбеген жаңа кездесу. Екіншісі, есеп қисабын білген. Үшіншісі, Allah'ını öte köp eske alatın kişiler gana payda ala degen. Gördünüz mü? A birewler onu okup jüregine ne tüsüp qalmu mümkin, şak tüsüp qalmu mümkin kumandar. Söyitip oy sendirin paygam şıgıp atır qo qazır ya arab quldar. Paygambarların bir dinge dep әңгіме айтып atır ya. Ol endi bir narsenin qurbanı men aytıp jatqan şığar әңгіменin şe negizi. Biraq erten aqırğı set aqırğı sat keledi qo dem soñğı dem. Сол кезде ол адамнан қатты өкінетін адам болмайды. Оларға ақиқат келген кезде дейді Алла Тағала айтады. Олар қатты өкінет дейді. Ана айтқан нәрселер бар ғой, пайғамбарға тыққан пышақтары артынан сұққан суретін салып әлемді шулатып отыр ғой пайғамбарсам. Жаман суреттерін салып таратып көрдіңіздер ме? Бұның барлығы не екен? Пайғамбарға жасалып жатқан дұшпан екен. Олар да оқып отыр пайғамбарсам өмір бойы, бірақ сіз бен біз сияқты көркем өнеге алайын деп оқып отқан жоқ олар. Bir dene tavup alayınşı deyip oku batır. Bir dene şıkıla biz deyip oku batır da. Karanızdır, jer men kök siyaqta ayırmaşlık. Endi ol, Allah Tağala Kur'an kerimde aytı o, İnne şani'aka huvel abtar dedi. Dostum, künde okup Kavsar suresinde aytı. İnne şani'aka huvel abtar dedi. Ey Muhammed, seni mağrum belsiz oñbağan degennin özü mağrum belsiz oñbağan dedi. Bul ayat kıyametke deyin turadı, özgermeydi. Bunu kim aytkan? Bunu ataqtı sahaba Amr ibn As'tың әкесі As ibn Wail деген кісі болған. Сол келіп айтады, "Ей Мухаммед, не пәле еркек тұрмайтын бәле болып қалғансың ба?" дейді. Ана баласы Абдулла өледі ғой, кішкентай кезінде. Дұрыс па? Одан кейін бірінші Қасым өледі, одан кейін Абдулла өледі. Қыздарың тіреде не еркек тұрмайтын болып қалған ба саған деп. Осылай ауыр сөз еркекке тиетін, намысына тиетін сөздерді айтады пайғамбарсам. Сонда Аллаһ Тағала не дейді? Сені мақрұм дегеннің өзі мақрұм деді. Саған тіл тигізгеннің өзі мақрұм оңбайды деді Алла Тағала. Неден мақрұм? Ас ибн Уайлдың балалары болды ма? Болды ғой. Амр ибн Ас деген ислам әлемінде Амр ибн Ас сияқты адам бар ма? Әлемнің империяларын құлатқан кісі ғой ол. Бүкіл Мысыр Амр ибн Астың қолында ашылған. Демек жаңағы кісінің баласы бар. Амр ибн Астың баласы бар. Ең ұлы хадисші ғалымдардан, тәпсірші ғалымдар Абдулла ибн Амр ибн Ас деген. Дұрыс па? Бар ма? Демек бұның ұрпақтары бар ма? Бар жаңағы айтып атқан кісінің пайғамбарға тіл тигізіп, неден мақрұм қаласың деп атыр? Ей Мұхаммед, сені мақрұм деп жатқан кісінің өзі дейді, тәпсірінде айтады аяттың. Алланың рахымынан мақрұм дейді, яғни тозақ дейді. Көрдіңіз ба? Пайғамбарға тіл тигізіп атқандар дәл қазір. Егер де олар тәубе қылмайтын болса, ешкімнің ештеңесі кетпейді. Айналып келген кезде зиян шегетін кім? Өзіңсің зиян шегетін. Ертең ақиқат өлім келген кезде не болады? Ол адамға өкініш болады. Сондықтан міне бірінші нәрсе қабір, екінші нәрсе не екен? Екінші нәрсе бұл пайғамбар саусамға ілесу, оның өмірінен өнегелер алам деп ілесу. Пайғамбар саусам өмір бойы біреу осы біздерге осы нәрсені үйретеді екен. Үшіншісі,
Fahmu kitabillah deydi. Allah Tağalanın kitabı Kur'an-ı Kerim'de tüsünü üçün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun rayını biliyor gereken o. Eğer de bir adam "Men Kur'an'da tefsirle batırım, özüm jazı batırım" deyip atsa, oğan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem toralı bir iki sürak koyulsa, ol onu bilmese, onda onun jazgan kitabından besteyin. Gördünüz mü? Өйткені Құранның түсуі пайғамбардың өмірімен өте тығыз байланысты. 23 жыл бойы түскен Құран Кәрім. 40 жасынан бастап 63 жасына дейін. Пайғамбардың өмірін білмеген адам, мысалға құл Аллаху ахадты білеміз біз жаттап жүрген. Құран Кәрімде дәрежесі жағынан, сауаптың ұлылығы жағынан жаңағы 3-тен 1-не тең деп айтады пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. 3 рет құл Аллаху ахадты оқыған адам Құранды түгел оқығанмен бірдей деген сияқты мағыналар береді ғой. Оның басқа мағынасы бар негізі. Енді қараңыз, сол құл Аллаху ахаттың ықылас сүресін. Қашан түскенін білмейміз біз. Қашан біз пайғамбар салсам өмір баян білмейміз. Қашан түскенін? Білетіндер бар ма? Көрдіңіз ба? Бұны ертең біз білеміз, пайғамбар салсамның өмір баянын айту барысынан білеміз де. Енді Құран Кәрімді жаңағы тәпсірлеп, Құран Кәрімді түсінгім келіп атыр деген адам пайғамбардың өмірін оқымай бірден Құранды ашса түсінеді ме екен? Түсінбейді ол. Түсінбейді ол адам. Өйткені Ықылас сүресінің түсуі тәпсірде былай айтады. Бір топ мүшриктер келді дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ей Мұхаммед, сенің құдайың енді айтып атсың ғой енді Алла Алла деп қоймай атсың ғой бәрін шақырып. Неден жасалған деді ғой. Жақұттан ба, маржаннан ба, ағаштан ба дейді. Әлде тастан ба дейді. Ана өздерінің сыйып жүрген пұттар сияқты елестетіп жатыр. Сондай ма сенің құдайың деді. Сонда Алла Тағала пайғамбар салсам сәл кідіртті, аяттар түсті жауап берді. Бисмиллахир-рахманир-рахим деді. Құл хуаллаху ахад деді. Ей Мұхаммед айт, ол Алла жалғыз дейді. Ахад деген сөздің екіншісі жоқ. Вахид дегеннің екіншісі бар. Вахид, иснайн, таласа деген сияқты. Бір, екі, үш. Ахад деген сөздің жалғыз дегеннің екіншісі деген жоқ. Ей Мұхаммед айт, Алла жалғыз дейді. Оның екіншісі, яғни серігі жоқ дейді. Аллахус-самад дейді. Сұрап отыр ғой, қандай деп сұрап отыр ма? Жауап, ол жалғыз дейді ең бірінші. Серігі жоқ деп, бірінші сұраққа жауап. Екінші не? Аллахус-самад. Ол еш нәрсеге мұқтаж емес, мұңсыз деді Алла Тағала. Әлем оған мұқтаж дейді, тұруында. Ләм гәлиді дейді, уәләм юләд дейді. Ол өзі тумады дейді біреуді. Ана жа, Иса пайғамбар сияқты ма деген сияқты әңгімелер айтып тұр сонда олар. Құдай мен Мәриям анамыз қосылып содан шығып тұрған ба сонда сен ләм яли ол тумады дейді. Уәләм юл ол өзі біреуден туылған жоқ дейді. Ол біреуді шығарып туған жоқ және өзі де біреуден туылған жоқ дейді. Уәләм якул ләху куфуан ахад оған еш нәрсе тең келмейді дейді. Бұл бізде Алланы пәк дейтін Құран Кәрімдегі ең ұлы сүрелердің бірі. Бір нәрседен екінші нәрсеге кіріп бара жатырмыз біз. Енді жаңа пайғамбар саның өмір баян білмесек құл Аллаһу ахадты білеміз ба қашан түскен? Білмейміз ғой. Демек олар нені сұрақ білген екен? Алла жайында сұрақ білген екен ғой. Соған жауап беретінде берген екен. Ертең оны келеміз біз сабақтың барысында иншалла. Тек айтайын деген нәрсем бұл жерде Алланың кітабын түсіну үшін пайғамбардың өмірін оқу маңызды. Уәжіп тіпті міндет ол. Одан кейін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям төртінші нәрсе, сирасын өмір баянын білуде, бұл пайғамбар саң өмір баянын білудегі төртінші нәрсе, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистерін білу ғой. Ертең көп хадисті өтеміз біз мына сираның барысында иншалла. Сіздер естіп жүрген хадистердің көп. Мысалға, Али дейді пайғамбар саң айтады. Али, сенің қолыңнан бір адам иманға, исламға келетін болса, ол не деп айтады? Қызыл түйеден де хайырлы деп айтады. Екінші риуаятта айтады, күн шығатын, күн бататын жақтың барлығындағы нәрсенің ішінен қайырлы дейді. Сенің себебіңмен бір адам исламға келетін болса дейді иманға. Ал қашан айтты ал осы хадисті? Дұрыс па, бұны біз оқып жүрдік күнде хадисті. Жұмада уағызда айтамыз. Жұмаға әкелейік, себепші болайық бұрудың иманға келуіне деп, дұрыс па? Енді бұны қашан айтты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям? Бұны пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдина кезеңінде Хайбар жорығында айтқан екен. Хайбар деген яхудилердің 7-8 қамалы бар. Бір қамал, екі қамал, үш қамал, төрт қамал, бес қамал, алты қамал, жеті қамал, сегіз қамал. Бірінің артынан бірі қамалдар. Сол қамалдарды ала алмай жатқан кезде туды Алиге береді дейді, ей Али дейді.
Allah seni жақсы көреді, сен Алланы жақсы көресің дейді. А пайғамбар сені жақсы көреді, сен де пайғамбарды жақсы көресің дейді. Мына ту саған дейді. Алла саған жеңілдік берсін дейді. Не істейін дейді, бұл тудың хақысы не? Бірден қирап дейді Алирада. Жоқ дейді. Бірінші оларды иманға шақыр дейді. Егер де сенің себебіңмен бір адам иманға, исламға келетін болса, күн шығатын, күн бататын жақтың ішіндегі барлық нәрседен хайырлы дейді. Ана хадисті көрдіңіз бе? Қай кезде айтылған? Демек, пайғамбар саллаллаһу алейхи өмір баянынан біз хадистердің қашан айтылғанын біледі екенбіз ғой. Бір әйел кісі келді де айтты мысалға, е Алланың елшісі, әйел адам жүніп болып қалса ғұсыл ала ма деді. Бар ғой сондай хадис бар ғой, е? Білесіздер ме? Е, бар сондай хадис бар. Умму Сулайм, Румайса бинт Милхан деген әйел сахаба әйел келді де, е Алланың елшісі, әйел адам жүніп болып, жаңағы түсінде ұйықтап жатып жүніп болып қалса ғұсыл ала ма деді. Пайғамбар сам айтады, идару алма дейді. Егер де суды көретін болса дейді. Яғни қоймалжың бір деген көретін болса дейді. Демек ол нәрсе әйелдерде болады екен. А қашан айтты оны пайғамбар сам? Меккеде жүрген кезде айтты ма? Мәдинада жүрген. Мәдинада жүрген кезде болса қашан кезінде айтты оны? Көрдіңіз бе? Осының барлығын естейік дегенбіз. Ертең пайғамбар сам хадистерінде біліп отырады екенбіз иншалла. Демек пайдасы көп екен. Пайғамбар салсам өмір бойын білуде пайда біз үшін көп екен. Және соңғы ғалымдар келтірген алтыншы пайдасын айтайын. Бұл тахсил дұрус өл айбар дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссаламның өмір баян айтып отырған кезімізде одан алынатын ғибраттар дейді. Ана қараңыздар. Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссаламға бір сұрақпен 3-4 адам келген кезде неге әрқайсысына әртүрлі жауап берді? Көрдіңіз бе? Сұрақ біреу, жауап төртеу. Неге? Өйткені аналардың табиғаты әртүрлі екен ғой жаңағы адамдардың, көрдіңіз бе? Проблемасы ішіндегі тағы да әртүрлі екен. Деңгейлері әртүрлі екен. Сондықтан пайғамбар сам төртеуіне төрт жауап берді, бәріне дұрыс бірақ. Мысалға, піл оқиғасын айтайық. Пайғамбар сам өмірінде ең үлкен оқиға ғой, піл оқиға. Иә? Туылғатын кезінде болған. Піл оқиғасында қаншама ғибраттар бар ғой. Піл оқиғасының бір көзінде ғалымдар 10-15-ке жуық ғибрат алып берген бізге. Солардың ең маңыздыларының бірі Алла Тағалаға қарай соғыс ашқан әрбір оңбаған жеңіліспен оралады, жеңіліспен оралады дейді. Не ол жермен жексен болып өледі дейді. Не мәңгі бақи қиыншылықта өмір сүреді дейді. Дүниеде және ақыретте. Абраха не істеймін деп келді. Аллаға соғыс ашып келді, қағбаны қиратамын деп келді. Көрдіңіз бе? Алла ешкім ойламаған әскерін жіберді ғой көктен. Құстар жібердік дейді. Енді оны ол оқиғанда келеміз. Жалпы айтып жатқаным, осылай біз әрбір оқиғадан не үйренеді екенбіз? Ғибраттар менен дәрістер үйренеді екенбіз ғой. Сабақтар. Соңғысын айтайын енді, мына тоқтата алмай қалармыз өзіміз. Және соңғы бір пайғамбар салам өмірінен үйрену керек болған сирадан үйренетін нәрсеміз бұл не? Мұғжизалар. Пайғамбар саламның пайғамбарлығының бір ерекшелігіне, пайғамбарлардың ерекшелігі не өзі? Мұғжизасымен ғой. Мен істей алмайтын, сіз істей алмайтын нәрсені ол кісілер істейді. Алла Тағала не істейді? Оларға сол нәрседе сәттілік береді. Мысалға бір мұғжизасын айтайын пайғамбар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссалам үлкен бір тасты тұрды да, қолындағы немен жаңағы сол кездегі нелер бар, тас ұратын жаңағы, тасты бұзатын нелер. Сонымен бұрды да Шам жерлері алынды деп айтты. Тағы да бір ұтта парсы құлады деді. Тағы да Шам болды, Византия империясы ғой. Византия құлады, парсы құлады, Иран, Ирак және тағы бір ұтта Йемен сарайлары құлады дейді ғой. Сонда сахабалар бір түрлі оқып қалады, не айтып жатсыз ей Алланың елшісі дейді. Осы үш айтылған нәрселердің барлығы құлайды дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссалам. Мұғжиза ғой бұл, дұрыс па? Дәл осы айтқан күннен кейін тура 10 жылдан кейін жаңағы айтылған үш империя құлап қалған ғой. 10 жылдан кейін. Хиджреттің 15-ші жылы Омардың заманында барлығы құлайды радиаллаһу анху. А бұл оқиғаны пайғамбар сам қашан айтып жатыр? Хиджреттің Хандақ шайқасында айтып жатыр ғой, ана қараңыз. Пайғамбардың өмір баянын білмейтін адам бұны қашан айтқанын білмейді ғой. Дұрыс па? Сондықтан маңызды ма екен білу пайғамбар сам өте маңызды екен ғой. Әсіресе мына жас балалар көп келу керек те сабаққа. Бұлар бір үйреніп жаттап алса өмір бақи иншалла өмірлеріне пайдасы тиеді. Біздікілер енді қазір мынау
Bir imekin aşuulanıp айтып атыр да. Но прямой эфир ма? Түсінбей қалып жүрмесін енді. Бір имекин аşuulanıp айтып атыр да. Мен сабақта берем, берем, мен жамағатым қор қыздар сияқты дейді да. Соны түсінбей атын, неге қор қыздар деп неге айтып отыр? Сіз бүгін бере деген да, ертең сұраса аңларам шық бере деген ғой істен. Қор қыздар сонда ғой, бүгін жақындасаңыз ертең қайтадан баяғы пәк күйіне оралып тұрады екен да. Соқса біздің орта жастан асқандар, үлкендер шамалы шық бете береді да естен. Сондықтан мен насихат етер едім. Не істеуді? Кішкентай блокнот пенен пайғамбарымыздың өмірбаянына ручка алып келсеңіздер, түртіп-түртіп отыруға. Қайидул ілма біл китабати, ілімді жазу арқылы сақтап қойыңыз. Немесе сұрақ келеді ол сабақтың барысында мен айтып отқан кезде. Сұрақ дейсіз де жазып жібересіз, сабақ біткеннен кейін ешқандай нәрсені қалдырмауымыз керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға қатысты болған оның тарихына болған ешқандай іштен қалып қоймау керек қой. Неге олай болды екен деп жаңа сұрауым керек еді а деген сияқты қалмау керек ондай. Осы жерде шешіп тұрмыз керек бәрін. Сондықтан не керек екенімізге блокнот пенен қалам ручка алып келсеңіздер келесі сабақтан бастап иншалла сіздер үшін пайдалы болады. Абу Хурайра радиаллаһу анху білесіздер иә? Абу Хурайра деген сахабаны білеміз. Не деп айтады Абу Хурайра? Абдулла ибн Амр дейді, Амр ибн Астың баласы ғой. Абдулла ибн Амр дейді. Менен озып кетті дейді ғой. Мен жаттайтын едім дейді. Ол жазатын еді дейді ғой. Қара. Тыңдаушы менен жазушының арасында жер мен көктей айырмашылық бар екен. Жазған адам конспектті пайда береді екен ғой. Ол менен озып кетті немен дейді? Жазумен. Ол жазатын еді дейді. Мен Алла есінен естіген нәрсемді сақтайтын едім дейді. Сондықтан иншалла жазып отыруға тырысайық. Енді маңызды бір неге тоқталайық. Бұны енді бір білмеймін, кім біреу айтты ма, айтпады ма сіздерге. Бұл жерде де сабақ болыпты ғой, сира сабақтары. Айтпаса бір-бірімізді толықтырып отырамыз ғой енді өстіп-өстіп. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмір баяны қашан жазылды деген сұрақ. Қашан жазылды? Пайғамбар салсам өмір баяны жазыңдар деп жаздырды ма өзінің заманында? Қане жазып отырыңдар кешегі біздің Меккеге барған соғысымызды. Хунайнға шайқасқа бардық қой, жазып жіберіңдер бәрін. Деп айтты ма пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям? Қашан жазылды? Қызық сұрақ, иә? Мынау қаншама том? Мына кітап Субулул Худа ва Рашад 14 томдық кітап мынау. Шейх Мухаммад ас-Салих ад-Димашқи деген кісінің кітабы. 14 том. 14 том кітапты қаяқтан алып отыр ол кісі? Өзі ойдан отырып алып, а, осылай болған шығар деп қойып жазды ма? Жоқ, ойып жазылған жоқ қой ол кітаптың барлығы. Жалғыз пайғамбардың өмір баяны силсиламен келген бұл пайғамбар салсам өмір баяны. Ешқандай күмән жоқ. Неге? Қалған пайғамбарлардың өмір баяны адамдардың әңгімесі ой қосылып кеткен екен да, өйткені Исраилат хабарлар деп айтамыз біз. Тек пайғамбар салсамның өмір баяны қосылмаған. Неге? Өйткені сахаба, сахабадан табиғин, табиғиннен табаға табиғин, табаға табиғиннен оған ілескендер. Осылай не істеген? Бірдің аузынан бірі өтірік айтпайтын адамдар жаздырған екен ғой. Енді сұрақ туылады бізде. Міне, сира жазылған кезеңдер деп Әл-Мағази деп жазып қойдым пайғамбарымыздың өмір баяндары. Сира қашан жазды? Сира деген сөз өмір сүру, тұрмыс жаңағы кезеңі пайғамбарымыздың өмір сүру кезеңі. Қашан жазылды? Сахабалардың заманында пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өмір баяны жазылды ма, жазылмады ма деген сұраққа тоқталам бірінші. Пайғамбар салсам еш нәрсе жазбаңдар деп айтады. Ал керек болса. Жазбаңдар дейді пайғамбар салсам. Хаммадан бар ғой мына жамағаттың ішінде, мысалы жұмада келетін жамағат бар, сосын мынадай мүлтазимдер бар ғой. Жаңағы үнемі сабақта отыратындар бар, дұрыс па? Жұмада келетін жамағатқа былай түсіндірмелер ретінде айтып жатырмын мен, сіздер неғып қалмаңыздар. Жұмада келетін жамағатқа былай айта береміз да жалпы әңгімені. Бірақ жаңағыдай нәзік мәселелерді кімге ғана айтамыз? Сіздерге ғана айтамыз. Жұмадағы жамағатқа айтсаңыз ол дұрыс түсінбейді. Сосын ертең сізді хит қылады бір жерде күшті қылып. Сол сияқты пайғамбар салсам жұмадағы жамағатқа не деп айтты? Еш нәрсе жазбаңдар менен деді. Бірақ жаңағы сахабалар бар ғой, жазуды жақсы көретін Зайд ибн Сабит, Абдулла ибн Омар, Амр деген сияқты сахабалар. Сендер жазыңдар деп айтқан ғой. Көрдіңіз ба? Кімге не істеу керек екенін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтып қойғанда. Енді жазыңдар деген кезде бізде сахабалардың кезеңіне тоқталайық. Демек мына сахабалар не екен?
Muqassas ekan. Sol salağa berilgen sol sala turalı kişkentey-kişkentey bir nerselerde yazıp kaldırgan sahabalar ekan. Eñ birincisi Sahil ibn Abi Hasma el-Ansari radıyallahu anh. Bul Peygamber sallam hicret etuden burun 3-nji ýylı dünýäge kelgen. Yani Peygamber sallam Medinaga hicret edip kelgen kезде ol sahabanın jasy 4-te bolgan. Peygamber sallam dünýäden ötüp atgan kезде oň sahaba jasy neçede bolgan? 14-te bolgan. 14-tegi bala baligatka tolgan bolup esepdelgen ol zamanda. Ötkeni erte esiyetin bolgan ol wagtyň adam ystyk jakka özi erte esiyet çamay. Endi mynaw bu kişi kim endi? Sahaba. Sol kişiniň jazbalary kalgan eken. Näde terige nige jazgan bar go? Ukut çaykası dep. Ukut çaykasyndagy 3-4 meseleni jazgan eken. Bedir çaykası dep. Bedir çaykasyndagy 1-2 meseleni jazgan. Handakka katysan sahabalar dep jazgan eken. Görüňiz bir. Bırak bul ne? Kadymy näde ne emes? Kitap retinde jazylan. Oğan ruhsat etilgen joq ötkeni. Kiber meselelerge gana jazylyga ruhsat etildi. Birinci yazgan kişi kim? Sahil ibn Abi Hasma el-Ansari radıyallahu anhu sahaba eken. Ansarlık sahaba, Medinalık. Jäne sonumen qatar yazgan tağı bir kişiler Sa'id ibn Sa'd ibn Ubada el-Khazraji. Bul da ansarlık sahaba. Sa'd ibn Ubada degen öte ulu sahabalardan biri. Sonun balası Sa'id alğaşkı kişkente-kişkente yazbalardı yazıp kaldırgan kişi eken. Mesela Halid ibn Walid deydi Muta şeyhasında bitti, sütte deyip aldı. Naday deyip olsun jazın. Gördünüz mü? Kişkente neler? Jazbalar, üyünün tabılgan. Jäne odan keyin Abdullah ibn Amr ibn al-As jañağı biz aytıp jatkan sahaba. Öte muhaddis, ulu ğalım sahabalarının biri. Sol kişinin de jazbaları kalgan eken. Mağazi, Peygamber sallam umur bayan turalı jazgan. Jäne Al-Bara ibn Al-Azib degen bul da атақты ұлы көп хадис риуаят еткен сахабалардың бірі ол да сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өмір баяны туралы шағын-шағын нәрселерді жазып тастап кеткен екен. Бұл кезең бірінші кезең не деп аталады? Сахабалар кезеңі деп аталады. Мына 10-ға жетер-жетпес сахабадан жазбалар қалған екен бізде. Көрдіңіздер ме? Екінші кезеңге өтеміз, бұл не? Табиғиндер кезеңі. Бұл қараңыздар, бір нәрсені түсініп алайық. Жазбады деген сөз оқиғаны айтпады деген сөз емес, екеу-екі нәрсе. Мен мысалға оқиғаны айтып жатырмын ғой, сіздердің барлықтарыңыз жазып жатсыздар ма? Жоқ. Сол сияқты сахабалар айтып жатқан кезде табиғиндердің барлығы жазбаған. Мына кісілер ғана жазған екен ғой. Олар естіп отыра берген да, жаңағылар табиғиндердің бәрі. Бірақ мына кісілер шустрит етіп кеткен ғой. Жазып алған. Енді қияметке дейін бұлардың аты қалды. Көрдіңіздер ме? Солардың ең біріншісі кім? Урва ибн аз-Зубайр. Бұның анасы Абу Бәкірдің қызы Асма. Асма бинт Аби Бәкір деген. Айша анамыздың әпкесі. Пайғамбар сама әйелі Айша бар ғой, соның әпкесі. Сол әпкесінен туылған Зубайр ибн Ауам деген жәннатпен сүйіншіленген сахабаның баласы табиғин Урва деген. Бұның қиссасы біздің елде мықты таралған марқұм Абдуғаппар сіз баяғыда айтатын еді. Жаңағы аяғы қарасан болып ісіп кеткен деп. Аяғы ірің деп топ дизеге дейін ісет, сонымен бұны кесеміз деп айтады аяғын. Жақсы кесіңдер дейді, анау ірің деген бұл жаңа жей береді екен ғой сүйекті дейді. Кесеміз дейді, кес дейді, қалай кесеміз дейді, бір май іскетеміз құлайсың. Жаңа наркоз сияқты бірдеңе ғой, сол заманның наркозы ғой енді. Кесіп аламыз дейді. Жоқ, болмайды ол дейді. Онда қазір аяғыңызға жағамыз жан кетіретін бірдеңені дейді. Мына дизең тұсына. Соң ол да болмайды дейді. Не істейміз енді біз жаңағы медицинада бүкіл нәрсемізді айтып болдық саған. Кәмен намазға тұрамын дейді. Сәл уақыт күтіңдер, намаздың ішіне кірді ау деген кезде кесіңдер дейді. Міне осы кісі. Намазға тұрады, намазға тұрып намаздың ішіне кірді ау деген кезде бірінші етін тіліп алады, терісін, одан кейін етін кесет пышақпен, сосын сүйекке жеткен кезде сүйекті аралайды дейді. Ол кісі намазда тұр дейді. Қан көп кеткен кезде жаңағы киізді күйдіріп жабыстырады, сол кезде құлайды дейді. Сол ұйқы жаңағы есін жинап қан көп кетіп қалғаннан кейін адам есін біраздан кейін жинап тұрып айтады дейді, тахажжүд қаза болып кетті ма деп. Өмірінде бір ақ рет тахажжүдті қаза қылдым дейді. Қаза қылдым деген ол намаз қаза болмайды ғой, негізі нәпіл намаз ғой. Біздікі күнде қаза ғой, енді ол кісілер қаза деген сөз, енді бұл жерде дұрыс түсініп алайық, парыз намазды айтып жатқан жоқ, ол өзіне не істеп алған, соны міндеттеп алған.
Yani tahajjütsüz bulmayı dedik de. Bol batırın da elhamdülillah bizde. Sol Urva İbn Az-Zubayr. Tabiğe indirdin. Öte ulu tabiğe indirdin. Sol kısın istigin. Hicrettin 94. yılı. Kaçısı boğun. Mınakta yazılgan yıldar. O kısın kaçısı boğun yıldar. Men kaptalına yazık koydum. En alğaşkı boğulup yazgan sira kitaptarın. Janağı sahabalardan istigin nersesin. Aukumdı kılıp yazgan o bu kısın. Gördünüz mü? Бул биринчи деп айтат, немесе кейбир ғалымдар келишпейт болған жоқ. Біріншісі Абан ибн Осман ибн Аффан деп айтады. Осман ибн Аффан, Османның баласы радиаллаһу анху. Сахаба бар ғой Осман анада. Соның баласы Абан деген. Сол кісі жазған, бұл табиғиндерден, өте үлкен табиғиндерден. Сол бірінші жазған деп айтады. Әкесінен есіткен, Алиден есіткен, анадан есіткен бәрін жаза берген дейді. Сөйтіп мағази пайғамбарымыздың жорықтары деп жазған дейді. Үшінші Muhammed İbn İshak dedi. Ataktı. Oy boy bu kısının. Şimdi bu kısı ana ikiğinin de aukumarak kılıp yazgan koy. İki tabiğinin de aukumarak kılıp yazgan. 80. yılı dünyaya gelgen hicrettin. 151. yılı dünyaya döndü. Kimin ömürmen zamandası bolgan? Tuspatıs. İmam Abu Hanife rahmetullah'tın ömürmen tuspatıs. İki öbürge tuğulgan İmam Abu Hanife ötüp gitken sonra yertengine bu kısı gitken eken. Tuğra birge ömür sürgen ikiyo. Yani sol Muhammed İbn İshak, Sirat İbn İshak degen İslam alemindegi top birinci kitap var. Nomer adin deyip aytayın da. Sol kimnin kitabı eken olsa? Muhammed İbn İshak'tın kitabı eken o. Sol İbn İshak'tın şakirtlerinin işinin en mıktı kılıp, odan da kemeldendirip, әр бір айтқан оқиғаны рауилермен дейді, яғни жеткізушілермен бірге жазған кісі кім екен? Абдул-Малик ибн Хишам. Бұл өзі табаға табиғиндердің заманы. Табиғиндерді көрген кісілердің заманы. Сират ибн Хишам қиямет күніне дейін қалған ислам үмметінде қабыл етілген ең ұлы сира кітабы деп есептеледі бізде. Сират ибн Хишам дейді. Ибн Хишамның сирасы деген. Ана ибн Исхақтан да артық ұстаздан шәкірт өзар деген осы ғой. Ибн Исхақтан да артық не істеген? Жазып түсірген екен. Сол мен біздің бүгінгі мына қазіргі кітаптардың барлығының түп нұсқасы қайсы екен? Ибн Хишамның көшірмелері ғой. Ибн Хишамға ең керемет шарх, ең керемет түсіндірме жазған кісі кім? Андалусиядан шыққан өте ұлы Хиджреттің 571-ші жылдары дүниеден өткен İmam Abul Qasim As-Suhayli degen öte ulu ğalım bar İslamda. İmam Suhayli bunu aytam men äli sabahtarda inşallah edik. Sol kisi eñ keremet şarhtı osı İbn Hişamğa jazıp bergen eken. Sol ekeuniñ şarhı men biz äli günge deyin iste. Mine aytıp jatqan sabahtarımızın barlığı sol kisiye qaytadı. Kördiñizdir mi? Bul mine tabağa tabiğindirdin zamanı. Sol men qatar İmam Al-Waqidi Hanafi mazhabının öte ulu körnikti ğalımı, muhaddis, muharrih, tarihşi, muhaddis öte ülken ğalım İmam Al-Waqidi. Ол кісіде Мағази деген кітабы бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның жорықтары деген, яғни өмір баяны. Одан бірақ атақтырағы кім? Ибн Хишамның Сират ибн Хишам деген кітабы екен. Көрдіңіздер ме? Қашан жазылғандығын? Түсінікті болды ғой, а? Демек, табаға табиғиндердің заманында кемелденген екен сира. А одан кейін енді қазір жаңа мен айттым. Әр бір ғалымның бір сира кітабы бар ғой қазір. Енді қараңыздар, не жаза берген деген сұрақ келіп отыр, не істеген бәрі жаза берді. Оған былай жауап береміз. Мына ғалым бір жағын алып зерттейді. Көрдіңіз бе? Мына келесі ғалым келетті, ол жағын емес, келесі жағын алып зерттейді. Ғалымның ғалымнан айырмашылығы не? Оқиғаның астындағы хикметтерін шығарумен болады. Ғалымның ғалымнан айырмашылығы даналықтың берілуімен болады. Оқиғаның астына оқиға шығар, осылай ол кісі кітап қылып жазады. Көрдіңіздер ме? Міне сондықтан сира кітабы көп та. Көп, әркім өзі жаңағы көп деген сөз өзінің ойына келген жазған нәрсе емес. Жаңағы түп негізге қайта отырып, содан шығарып алған кітаптар екен. Енді бұны мен қақтан алды деп, енді ойлап атқан шығарсыз, мен қақтан жазып алып жүрмін бәрін деп. Бұл үлкен мынау Марокко деп айтамыз ғой, Мағриб елі. Марокко елі. Марокко еліндегі Джамиатул Қарауин деген
Ülken eski üniversitet var. İslam alemdeki en tonguş kurulgan üniversitetlerin bir jamiatı Karauin. Karauin Üniversitesi. Sol üniversitede doktorluk kızmette atkaratın ülken ğalım kısı var. Rashid Kahun degen. Sol Rashid Kahun degen doktordun ğılımı jımısından alınganlarının barlığı. Avtorlar айтып кетип жатмын ілімге қиянат болмасын деп. Қақтан алды деген кезде ертең мен сол саланы зерттеген ғой бұл кісі. Соңына дейін жеткізіп апарып бұдан да бірнеше адамдарды келтірген. Енді мен ең кітаптар атақты болған кісілерді жазып қойдым. Болды, иншалла тоқтат десеңіздер тоқтатамыз. Енді мен сабақтың несін айтып өтейін жаңағы қысқаша. Тоқтатқанда былай тоқтатам, мен сабақты былай тоқтатайын ке. Мен жаңағы пайғамбар салсам өмір бай айтқан кезде тарихи жағын айтам бауырлар. Иә, Шамаил деген жағы бар, пайғамбар салсам мінездері, о жағына көп тоқталмаймыз, біз тарихи жағына тоқталамыз. Көп ихтилаф мәселелерге кірмейміз. Ең сахих асах дейді о жағы. Көп ғалымдар дұрыс деп алған бағыттармен ғана не істейміз, өтеміз сабақтарды иншалла. Енді біз бүгінгі кіріспе сабақта бітірдік негізі. Енді келесі сабақтан бастап не істейміз? Пайғамбар салсам өмір бай бастаймыз. Басталмай тұрып біз Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mına hadisimin sabahta toktatamız. Min ana dik peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Da'vatu Ebi İbrahim dik. Min akim yani atam koy atam. İbrahim peygamberin orpağının. Min atam İbrahim'nin duğasından çıkan kısımın dik peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İbrahim peygamberin duğasından çıkan kısımın dik. O şirden toktatamız biz. Al. İbrahim peygamber kaşan duğa kıldı, kay jirde duğa kıldı, ne işin duğa kıldı, kayakta ömür sürdü. Осының барлығына иншалла келесі сабақта жауап береді дегенбіз. Осы жерін тоқтатып қояйық иншалла субханакаллаһумма бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирук ва атубу илейк. Алла разы болсын баршаңызға көп